Жетісу ауданының тұрғындары қоғамдық көліктің жоқтығына наразы. Қаланың қақ ортасында тұрып, әрбері қатынауымыз қиындап барады дейді. Тұрғындар алдағы қаһарлы қыс келе жатқан ескерсек, мектеп пен балабақшаға бару уайымға айналама деп қорқып отыр. Бүгінде ауданда 1500-ға жуық автобус түрлі бағытта қатынағанымен сұраныстың тек 50%-ын ғана қамтиды. Бүгін Жетісу ауданының әкімдігі ашық есік күнін ұйымдастырып, халықтың көкейіндегі сұрақтарға жауап берді. Жетісулықтар үшін әлі де болса шешімін таппай келе жатқан басты проблемалардың бірі қоғамдық көлік. Мұнда халық саны жыл өткен сайын өскенімен автобустар саны әлі де болса жеткіліксіз. Ауданда 1500-ға жуық қоғамдық көлік қатынағанымен ол мәселені шешпейді. Осы жерден пока ана айна блоққа шыққанша жарты сағат жүреді. Балалар, сумкалар ауыр. Бізге бір автобус болса, осы мына сайда қаншама үй бар, қаншама оқушы бар. Солар қиын болды. Қыстың тем более. Ашық есік күніне келгендер автобустардың арасы тым ұзақ десе, бірі тіпті бұрын аялдама болып, кейін алынып тасталғандарды қалпына келтірсе деген өтініштерінде айтты. Бұл мәселемен қалалық мобильділік басқармасы айналысады. Олар да бүгін жиналысқа қатысты. Басқарма өкілдерінің айтуынша, келер жылы біздің ауданда жаңа 3 бағыт ашылады. Және тағы бір айта кетерлігі, жыл сайын жаңа автобустар сатып алынуда. Бұл аудандағы автобустар мәселесін біртіндеп шешуге септігін тигізеді деп ойлаймын. Одан өзге, халықтың көкейіндегі тағы бір сауал жарықтандыру. Бүгінде аудандағы көшелердің тең жартысында әлі де болса көше шамдары орнатылмаған. Ал аудан басшысы биыл 4 айдың ішінде 61 көшеге жарық шамдары орнатылғандығын айтады. Қазір біздің алдымызда тұрған негізгі міндет ол қалған 61 көшені жарықтандыру. Егер осы 61 көшеге шамдар орнатсақ, ауданымыз 100% жарықтандырылады. Бұл келесі жылдың еншісінде. Сонымен қатар Райымбек, Сейфуллин және Сүйінбай даңғылдарында реконструкция жұмыстарын жүргізу қажет. Жетісулықтар мен әкімнің арасындағы жүздесуінде жалпы саны 52 адамнан 78 сұрақ қойылған. Оның басым бөлігі бүгінгі таңда шешіліп жатқан мәселелерге қатысты. Аудан басшысы барлық сұрақ елеусіз қалмайды деді. Арнат Дүйсен, Валерий Таубалдиев, Алматы телеарнасы.